Шаһарда қатты тұрмыстық қалдықтарды шығарумен 5 бірдей мекеме айналысады. Олар қала әкімдігімен келісімге келіп, міндеттерін айқындап алған. Ішкі шығындарын төмендету арқылы тарифті де түсірген. Сонымен жаңа тариф бойынша көпқабатты үйдің әр тұрғыны 150 теңге төлейді. Былтыр бұл бағам 171 теңге болған. Ал жеке сектор тұрғындары 200 теңге төлеп келсе, төмендетілген тариф бойынша 24 теңгеге кем төлем жасайды. Ол мекемелерге бәріне түсіндіріп айтылды. Енді кейбір кездесе қателік жіберетін болса, жаңа жылдан бастап, бұл просто шатаспау керек та, жаңа жылдан бастап мына ол квитанциялар февральда таратылады. Сол февраль айындағы квитанцияны сол қарап, февраль айында квитанция қаңтар айына беріледі да, сол кездесе онда кемшілік болатын болса, дер кезде тұрғындарға айтайын, бізге хабарласуға болады, ол енді единіші случайларды мекемелерге айтып, оны перерасчет жасатуға біз айтамыз. Шымкент қаласындағы қоқыс шығарумен айналысатын мекемелер үшін бағаны түсіру оңай болмапты. Өткен жылдың 42 айында ғана көтерілген бағам арқылы жұмысшылардың жалақысы да артқан екен. Десе де тапсырманы мүлтіксіз орындауды міндеті санаған. Қалталарымызға ұрып отыр, тұрғанда енді амал жоқ, жұмыс істеп жатырмыз. Сол баяғы базбаяғы сол 16 машинамыз шығады. Частный секторға аптасына бір рет тазалап шығамыз. Абай, Еңбекші ауданы, Полный, оның ішінде Әл-Фараби ауданымыз бар, Қаратауымыз бар, соның бәрін үлгеріп жатырмыз. Жанармайдың қымбаттағанына қарамай енді істеп жатырмыз. Айлық мәселесі былтыр 2018 жылдың сентябрь айында 30% көтергенбіз. Сол көтергенінше айлық қалды, сол түсірмедік. Сала мамандарының айтуынша, бір күнде 500 000 тонна қоқыс шығарылады. Ол қаладан 50 шақырым жерде жатқан аумаққа төгіледі. Есесіне өңдеу ісі тұралап тұр. Нұрлан Күдерұлы, Бауыржан Жүсіпов, Саид Ахметов, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.